кеше болай, жазылмаған айлысу бізге болай. Алғашқы рет өмірімде түсіндім өзім соны, алғашқы рет өмірімде құлайын құшағыңа, тастап мынау өлкені қайта үйге күліп. Алғашқы рет өмірімде келдім көмекке. Анна, қайт үйіңе, қалды күтіп, өмірің алда сенің орның сонда. Я, бірақ жетер, түсінемін, өтінбеші, жалғыздық деген менің ешеме. Жолама мендей бақсыз әпкеге. Қалдық көміліп, қалай көміліп болғанын сен білсең ғой. Айтшы тез бүкпей, арымды қалды шөгіп қарға. Не? Сенің сиқырыңнан соң бүкіл арал қарға оранды, бүкіл арал. Бүкіл арал түгетпей, жазды қайтарсаң болғаны қолымнан келмейді. Қалай қайтарам? Келгенде қалай? Әбден келер. Алғашқы рет